Әлемдік деңгейдегі оқу орындарының тарихы ұлттық мамандарды дайындаудан бастау алады. Қазақ топырағында кәсіби өнер мамандарын дайындау Қазақ ассырының 1933 жылдың 29 сәуіріндегі Кеңес халық ағарту комиссариатының театр музыка мамандарын даярлау шаралары туралы қаулысы бойынша республика театрларына кәсіби актерлар дайындауды қолға алған кезден басталды. Осы жылдың 8 қыркүйегінде қабылданған халық өнерін дамыту туралы қаулы өнер түрлерінің жаңа арнада дамуына ұйытқы болды. Сол жылы құрылған театр музыка училищесіне алғашқы студенттер қабылданды. Театр музыка училищесінің бірінші құрамын 16 адам бітіріп шықты. Солардың қатарында Айша Абдулина, Хадиша Бөкеева, Әмина Өмірзақова болды. Алғашқы түлектер 1936 жылы Мәскеуде қазақ өнері мен мәдениетінің 10 күндігіне қатысты. Мәскеудегі 10 күндік қазақ деген ұлттың жойылмағанын, оның терең тарихы, өшпейтін мәдениеті мен өнері, рухы күшті екенін көрсетті. Мақсатты түрде өнер мамандарын дайындауға Қазақ ССР халық ағарту комиссары Шығыстың Луначарский атанған Темірбек Қараулы Жүргенов ерекше көңіл бөлді. Қазақ әдебиеті мен өнерінің 10 күндігі төл мәдениетіміздің алуан түрлі қырларын, тамыры терең құнарын, қайталанбас ерекшелігімен сипатын берісі Кеңес одағына, әрісі Еуропаға паш етті. Бұдан соң Қазақ ССР халық комиссары қаулысымен 1939 жылы театр музыка училищесі, музыкалық училище, театр училищесі болып екіге бөлінді. Театр училищесі актерлар мен режиссер мамандарын даярлауға кірісті. Өнер мамандарын даярлаудың ауқымы кеңейіп, 1955 жылы Құрманғазы атындағы өнер институтында театр бөлімі ашылды. Есімдері мен шығармашылықтары қазақ театр өнерінің шежіресіне мықтап енген тұлғалар Асанәлі Әшімов, Фарида Шәріпова, Райымбек Сейтметов, Сәбит Оразбаев, Есмұхан Обаев, Маман Байсеркеұлы, Виктор Пұсырманов осы факультеттің түлектері. 1978 жылы Алматы мемлекеттік театр және көркем сурет институты жеке шаңырақ көтерді. 1989 жылы 28 қаңтарда Қазақ ксср министрлер кеңесі Алматы мемлекеттік театр көркен сурет институтына мәдениет және өнер саласының дамуына зор үлес қосқан Қазақстан халық ағартушылар комиссары Темірбек Қараулы Жүргеновтің есімін беру туралы қаулы қабылдады. Қазақстан Республикасы үкіметінің 2000 жылғы 14 ақпандағы нөмірі 236 қаулысына сәйкес, бұрынғы Қазақ мемлекеттік театр және кино институты мен Қазақ мемлекеттік көркемөнер академиясы негізінде Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ мемлекеттік өнер академиясы құрылды. Қазіргі таңда академияда 6 факультет жұмыс атқарады. Театр өнері, кино және ТВ, хореография, кескіндеме, мүсін және дизайн, өнертану, музыка өнері. Мамандарды дайындау бойынша 23 кафедра жұмыс жасайды. Оның ішінде 17 шығарушы, 6 жалпы академиялық болып табылады. 2001 жылдың 1990 айынан бастап, академия құрамына республикалық көркемөнер колледжі қосылды. Сол уақыттан бастап, өнер саласында көп сатылы мамандарды даярлау басталды. Мектеп, интернат, колледж, бакалавриат, магистратура және докторантура. Академияның профессорлық оқытушылық құрамы 400-ден астам адамды құрайды. Оның арасында 11 Қазақстан Республикасының халық әртістері, оның екеуі КСРО халық әртісі, 15 Қазақстан Республикасының мемлекеттік сыйлығының лауреаттары, 11 Тарлан тәуелсіз сыйлығының лауреаттары, 68 мәдениет және өнер саласының еңбек сіңірген қайраткерлері, 29 халықаралық және республикалық байқаулар мен фестивальдар лауреаттары, 40 жоғарғы академия комиссия профессорлары мен ғылым докторлары, 58 ғылым кандидаттары, 15 PhD докторлары, 50 доценттер.
профессорлық оқытушылық құрамның, магистранттар мен докторанттардың ғылыми зерттеулері, өнертану мен кәсіби білім берудің басым бағыттары бойынша жүргізіледі. Қазақ ұлттық өнер академиясы алыс жақын шетелдердің, Ресей, Германия, Венгрия, ТМД елдерінің жоғарғы оқу орындарымен байланыстары кеңейе түсуде. Академиялық ұтқырлық бағдарламасы бойынша аталған елдерде студенттеріміз оқып қайтты. Академия оқу үрдісіне қажет бүгінгі техникалық құралдармен, компьютерлі аудиториялармен, кескіндемешілердің, мүсіншілердің, дизайнерлердің, аниматорлардың, шығармашылық шеберханалармен, хореография класстарымен, оқу театрымен, телевизия студиясымен, музыкалық класстармен жабдықталған. Академия ұжымы заманауи контексті шеберліктерін шыңдап, шығармашылық қызметпен белсенді айналысады. Студенттер мен түлектеріміз әлемдегі ең танымал фестивальдар мен байқаулардан жүлделер алуда. Олардың арасында Берлин кинофестивалінен күміс аю жүлдесін алған кинооператор Әзиз Жамбакиев және халықаралық сыйлықтардың лауреаты суретші Анар Әбжанова да бар. Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев «Болашаққа бағдар» рухани жаңғыру бағдарламасында ұлттық рухымыз бойымызда мәңгі қалуға тиіс деп айтқан болатын. Иә, ұлттық рухтың жас ұрпақ бойында сақталуына Орталық Азиядағы іргелі жоғары оқу орындарының бірі болып табылатын Темірбек Қараулы Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясы да үлкен үлес қосып келеді. Түлектері әлемдік және ұлттық мәдениет пен өнердің алтын қорын құрайтын шығармашылық зиялы қауымын дайындайтын, өзім мойындатқан қара шаңырақ мәңгілік елдің мәңгілік өнерін жасау жолында алға қадам басуда.